Өндүрүшлөрдүн кеңейтилген міндеттемелер операторы шотуна салынган шектеулер алынды. Бул туралы Казакстандын бас прокурору Берик Асылов Твиттердеги парақшасында жазды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен бірлесіп қабылданған шаралардың арқасында оператор Роб жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 198 миллиард теңгесі бар шотынан бұрын салынған шектеулер алынды. Үкімет одан 100 миллиардты жеңілдетілген автонесие алуға, қалған қаржыны басқа әлеуметтік жобаларға жолдады деп жазды Берик Асылов. 11 қаңтарда президент үкіметке оператор Роб ұйымының өтел алым жинауына тыйым салуын тапсырған еді. Бұдан былай кәдеге жарату алымын жинап, оны үйлестіру жасыл даму акционерлік қоғамының құзырында болады.